Президент Касым Жомарт Токаев Рим папасы Франциск-пен кездесті. Италия жасаған сапар аясында мемлекет басшысы ресми сапармен Ватиканға да барды. Рим папасымен ұшыққан геосаяси ахуалдан бастап бейбітшілікке дейін сөз етті. Әрі тарих қабай шағын мемлекеттің музейін аралап, Микеланджелоның шығармаларын тамашалады. Римнен тілшіміз толықтырады. Ватикан әлемдегі ең шағын мемлекет. Шекара ұзындығы небәрі 3 шақырым, ауданы 440 мың шаршы метр. Осында швейцариялық гвардияның құрмет қарауылы сап түзеп, қазақ басшысын қарсы алды. Қасым Жомарт Тоқаевты Папа сарайы префектурасының регенті Леонардо Сапиенца күтіп алды. Кейін президент Рим папасы Франциспен жолықты. Кездесуде мемлекет басшысы Қазақстан мен Ватикан арасындағы достыққа құрметке негізделген байланысты жоғары бағалайтынын айтты. Әрі әлемдегі текетірестер мен алауыздықты жоюға бағытталған күш-жігер үшін Рим папасына ризашылығын білдірді. Шын мәнінде қазіргі геосаяси тұрақсыздық бүкіл жаһандық қауіпсіздік архитектурасына нұқсан келтіруде. Сондай-ақ халықтарды үлкен қайғы-қасіретке ұшыратып, экономикалық қиындықтар тудырып отыр. Қазақстан ізгілікті жақтайтын мемлекет ретінде жаһандық бейбітшілік пен қауіпсіздікті қолдауға іс жүзінде елеулі үлес қосуда. Біз әлемнің түрлі қақтығыс ошақтарындағы Біріккен Ұлттар ұйымының бітімгершілік миссияларына атсалысамыз. Президенттің Рим папасымен кездесуінің себебі осы. Өйткені Ватиканның ұстанымы белгілі, өзге діндермен мақсаты ортақ, бейбітшілік, ынтымақ пен мейірім, әлеуметтік теңдік, зұлымдық пен күрес. Ал әлемде 1 миллиард 400 миллион католик барын ескерсек, Папа Францисктің батыс елдеріне тіпті жер жаһанға ықпалы зор. Сондықтан байланыс орнату қай жағынан да тиімді болмақ. Біз бірлігіміз әр алуандықта қағидатына негізделген бейбітшілік пен ұлттық диалогтың өзімізге тән моделін қалыптастыра алдық. Елімізде түрлі діннің өкілдері өздерінің ғибадатханаларында құлшылық ете алады. Діни сенім бостандығы құқығын қорғау менің саяси бағдарымның ажырамас бөлігі. Бұдан соң президент қасиетті тақтың мемлекеттермен байланыс жөніндегі хатшысы Пол Ричард Галлахермен кездесті. Мұнда Қасым Жомарт Тоқаев Ватиканның қолдауының арқасында Қазақстан өткізіп жатқан әлемдік діндер көшбасшыларының съездері діни қауымдар арасында өзара түсіністікті нығайтатын алаңға айналғанын айтты. Президент тарихқа бай шағын мемлекеттің музейін аралады. Әрі Микеланджело мен басқа да көрнекті шеберлердің өнер туындыларын тамашалап, Ватиканның бай тарихымен танысты. Бұдан кейін мемлекет басшысы Біріккен Ұлттар ұйымы, азық-түлік және ауыл шаруашылығы ұйымының бас директорымен кездесіп, азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселелерін талқылады. Кездесу соңында президент Цойдуны үйге Алматының әйгілі апортын таныстырды. That's why we brought Apport Almata. Apples, and Almata is being translated as father of apples. You want to be promoted? Yes. Director General. Very good. Осылайша мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Италияға жасаған алғашқы ресми сапары тәмам, табысты келісімдер мен уағдаластықтар аз емес. Ендігі маңызды міндет соны жүзеге асыру. Досжа Маратұлы, Дәулетбек Абдрахманов, Аршын Ахмет, президент телерадио кешенінің көмегімен ұлттық арна Рим.